Бұл Дархан дала жобасы. Біз Қазақстанды аралап, еліміздің туристік әлеуетімен танысып жүрміз. Бұл шаһар әдетте дәмді тағамдарымен, қонақжай халқымен танымал. Ал ауа райының қолайлы болуы соншалықты қонақтарды жыл 12 ай қабылдай алады. Біз Шымкенттеміз және де көктемгі мегаполис туристерге не ұсынады, сол жайында әңгіме өрбітеміз. Шымкентке елдің кез келген нүктесінен әр түрлі жолдармен жетуге болады. Мұнда поездарда, автобустерде жүреді, және ұшақтар ұшады. Елордадан аспан жолы арқылы 1 сағатта жетуге болады. Ұшаққа билет құны орта есеппен 20-25 мың теңге көлемінде. Шымшаһарға келе сала бірден 2018 жылы ашылған Арбатқа қарай тарттық. Қала орталығында орналасқан демалыс аймағының ұзындығы 430 метр. Мұнда әрдайым халықтың қарасы көп. Көше музыканттар ойнап, жастар би билеп жүр. Жібек фольклорлық эпосының негізінде салынған кескіндеме сурет, және бұл жерде жаңа технологиялар қолданылған, жүріңіздер көрсетем. Кескіндеме туралы нақты мәлімет алу үшін QR кодқа телефоныңызда апарып қою керек. Қажетті ақпаратты QR арқылы ала алмадым. Оған себеп сілтеме тек Android негізіндегі смартфондарда ғана жұмыс істейді екен. Егер сіз мен сияқты алмалы гаджеттің иесі болсаңыз, кескіндеме туралы ақпаратты интернеттен іздеуге тура келеді. Айтпақшы, Арбат бойында түрлі дүкендер көп шоғырланған. Олардың ішінде кәдесі дүңгіршіктер де бар. Шымкенттен кәдесі ретінде, мысалға, қолдан жасалған таза былғарыдан мынадай сөмке сатып алып кетуге болады. Бағасы 38 мың теңге, сонымен қатар 2 мың теңгеге. Мынандай сөмкелер алуға болады. Ой өрнегі бар, осындай жазғы күртеше 3 мың теңге, және де магниттерді 1000 теңгеге алуға болады. Материалдық артефактілермен байып, кезекті мәдени нысандарға береміз. Оларға апаратын жол туристік ақпараттық орталық арқылы өтеді. Жалпы біздің ақпараттық дүңгіршектер қалада Арбат, аэропорт, вокзал және парктерде орналасқан. Ең осы Арбаттағы негізгісі болып табылады, Арбат және аэропорттағы. Негізгі бұл ақпараттық дүңгіршектер көбіне мынау шетелдіктер көп келеді. Себебі олар расымен де ақпарат сұрайды, оларға шынымен де ақпарат керек. Бұл жерде аптаның 7 күнінде жұмыс жасаймыз. Алдын 5 күн болса, қазір біз 7 күнде жұмыс жасауды жөн көрдік. Таңертең сағат 10-нан кешкі сағат 7-ге дейін қызмет көрсетеміз. Орталықта туристерге қажетті түрлі қосымшалар бар. Мысал ретінде маған ұнап отырғаны гастрономиялық демалыс. Яғни бұл шағын картаның ішінде Шымкенттегі ең дәмді керемет мейрамханалар жинақталған. Сонымен қатар белсенді демалыс түрлері, мәдени, тарихи орындар. Және де ерекше көзіме түсіп отырған бұл ең жақсы фотолокациялар картасы. Яғни Шымкентте фотоға түсуге ыңғайлы жерлер осы жерде жинақталған. Бір бағдарлама аясында шуақты қаланың көрікті жерлеріне барудың барлық ұсынылған нұсқаларын қамту мүмкін емес. Сондықтан мен өзім үшін Шымкент қаласының барлық қонақтарына ұсынатын топ 4-ті бөліп алдым. Менің ойымша, бұл Шымкенттегі ең танымал көрікті нысан. Бәйдібек би ескерткіші қаланың солтүстік ең биік нүктесінде орналасқан, және де бұл қалаға келетін барлық туристер көруі керек нысандардың қатарында. Ескерткіш Қазақстандағы ең биік деген атаққа ие. Оның жалпы биіктігі 23 метр. Ол маған Рио-де-Жанейродағы әлемдегі әйгілі мүсінді еске түсірді. Бәйдібек би мегаполисті қорғап тұрғандай қолын көтеріп, құшағын жайған күйінде бейнеленген. Қалыптасқан дәстүр бойынша ескерткіштің жанында фотосуретке түсіп, ескінің өзі сақталған қаланың тарихи бөлігіне бет алдым. Бұл Шымқала тарихи мәдени кешені. Менің соңғы сапарымнан бұл жерде ештеңе өзгере қоймаған. Бірақ мұқият турист өз үшін қызықты мына дүниелерді байқай алады. Бұл мал сүйегінен жасалынған жол.
Яғни үйлердің ортасында, тұрғын үй кварталдарының ортасында осындай сүйектен жасалған жолдар болған екен. Жалпы Шымқала тарихи-мәдени кешені, ескі қалашық, бұл Шымкенттің 2002 жылдық тарихын айқындайтын археологиялық түпнұсқа келбетін сақтаған археологиялық аймақ. Қазіргі таңда туристерді қызықтыруда. Осы Шымкентке Қазақстанға келген туристердің барлығы ескі қалашықты көруге, Шымкенттің тарихымен танысуға келеді. Тура сіздер тұрған аймақ бұл Қазақ хандығы тұсындағы баспаналар. Яғни баспаналардың бастапқы келбеті сақталған орны. Өз заманда осы баспаналардың ортасынан, тұрғын үй кварталдарының ортасынан сүйектен жасалған жолдар болған. Өздеріңіз көріп тұрғандай, яғни сол кездегі дана қазақ, яғни жерде аяқ пен лайды баспайық деп біріншіден, екіншіден еш нәрсені ысырап етпеген қазақ халқы малдың сүйектерінен, керамикалық бұйымдарынан жолға төсеп, осындай жолдар жасап отқан. Дәл осы жерден Шымкент қаласының тарихы басталғаны және осындай бірегей археологиялық нысан қазіргі заманғы қала құрылысының орталығында цитаделі бар қалашық Қазақстанның басқа бірде бір қаласында жоқ екендігі туралы бұрын соңды сіздерге айтқан болатынмын. Цитадель Ұлы Жібек жолы бойындағы Сайрам қаласының қорғанысын жақсарту мақсатында салынған, бұл жерде үлкен әскер орналасқан қамал болған. Бүгін егжей-тегжейлі экскурсия жасамаймын, тек турист мұнда не көре алатынын тізімдеймін. Қалаға тамаша көрініс. Шахристанның ұзын қамалы, көне бағана. Құпия жолдар. Бірнеше музей. Орта ғасырлық зындан. Кешен Айтеке би көшесінде орналасқан, сейсенбіден жексенбіге дейін таңғы 10-нан кешкі 7-ге дейін жұмыс істейді. Ересектерге кіру билетінің құны 500 теңге, экскурсия бағасы 2000 теңге. Және айта кететініміз, биыл бізде арнайы туристерге жылма-жыл туристердің саны артуда, себебі былтырғы 22 жылдың өзінде 20 мыңнан аса туристерге қызмет көрсетілді. Сондықтан биыл міне кемінде 4-5 тілде экскурсия жүргізуге тырысудамыз. Қазір бізде арнайы қазақ тілінде, орыс тілінде, ағылшын тілінде экскурсия жүргізіледі. Биыл міне түрік және қытай тілдерінде экскурсия жүргізуді осы бүгіннен бастап қолға алып жұмыс жасаудамыз. Шымкент қаласының басты көрікті жерлерінің тізімінде еліміздің ең ірі зоологиялық паркі болып табылатын Шымкент хайуанаттар бағы ерекше орналады. Ол 1980 жылы құрылған және 30 гектар жерді алып жатыр. Мұнда 296 түрлі 2800-ден астам жануарлар мекендейді. Бұл жерде сіз керікті көре аласыз. Түрлі әдемі құстарды көруге болады. Бұл жерде аю бар. Ана жерде сұр қасқыр тұр. Ал бұл жерде арыстандардың жанұясы. Тұрстан сілеусінің көруге болады, ол қызыл кітапқа енген. Ал бұл жерде маймылдар. Хайуанаттар бағына деген теріс көзқарас мағарамастан, кешеннің жаңадан ашылған африкалық бөлігінде жануарлар табиғатқа мүмкіндігінше жақын жағдайда өмір сүретінін атап өткен жөн. Үлкен қоршауда әртүрлі жануарлар бір-бірімен кедергісіз қарым-қатынаста бола алады. Хайуанаттар бағы Бәйдібек би даңғылы 113-1 мекенжайында орналасқан. Күн сайын таңғы 9-дан кешкі 7-ге дейін жұмыс істейді. Ересектерге кіру билетінің құны 800 теңге. Мы сейчас находимся у входа дендропарка имени
Біз қазір Асанбай Асқаров атындағы дендросаябақтың кіреберісінде тұрмыз. Бұл Қазақстандағы ең үлкен дендросаябақ. 117 гектар жерді алып жатыр. Оның негізін 1979 жылы Асанбай Асқаров қалаған. Мұнда жердің солтүстік жарты шарында өсетін ағаштардың барлық түрлері бар. То есть северного полушария земли. Дендросаябақ Шымкентке келген туристтің тревел тізімінде міндетті түрде болуы керек нысандар қатарында. Жергілікті тұрғындар арасында да өте танымал орын. Қаланың жасыл желек өкпесі орталыққа жақын саябақтың жанында орналасқан. Кіру билетінің құны 40 теңге. Дендросаябақ асықпай серуендеуге таптырмас орын. Сондықтан Шымкентте болсаңыз, мұнда міндетті түрде ат басын тіреңіз. Мәселелердің бірі әрине бұл жайғасу мәселесі. Бүгін біз Шымкент қаласының дәл орталығында орналасқан қонақ үйді таңдап отырмыз. Жүріңіздер. Шымкентте бюджетті хостелдерден бастап, ханзадалық қонақ үй бөлмелеріне дейін кез келген қалтаға арналған әр түрлі орналасу орындар бар. Қолайлы нұсқаны брондау қолданбалары немесе қалалық сапар орталықтың сайты арқылы табуға болады. Қонақ үйге хостел мен отель бар. 12-ін қосқанда 350-ге жуық адамды кіргізе аламыз. Комплекс болғандықтан хостел мен отельдің ортасында торговый галерея бар, неше түрлі керемет магазиндер бар, брендтер бар. Қонақ үй туристерге 4 санаттағы бөлмелер мен хостелде керует ұсынады. Бұл біздегі ең арзан бөлмелердің бірі. Бөлменің ауданы 15 шаршы метр. Бір адамға бағасы 15 мың теңге. Туристерге ыңғайлы болу үшін қонақ үйде кең бөлмелер де қарастырылған. Бұл люкс санатындағы бөлме ең жайлы бөлмелердің бірі. 28 мың теңге тұрады. Екі бөлмеден тұрады. Жазылатын диваны бар. Кровати, они могут быть как раздельными, так и вместе. Здесь у нас, если их соединять, то будет king size. Бөлмелердің бағасына таңға аскреді. Қонақ үйде жеке мейрамхана мен бірнеше конференц залдар бар. Сондай-ақ кофехана мен ұлттық тағамдар асханасы қарастырылған. Қонақ үй республика даңғылы 4 мекен жайы бойынша орналасқан. Арбат, Шымкент, Техас Сити. Ассаламу алейкум. Жайғасу мәселесі шешілді, ендігі кезек ауқаттануда. Ол үшін біз шаһарда жақында ашылған ұлттық тағамдар мейрамханасын таңдадық. Мәзірдегі кейбір тағамдар Қазақстанның көрікті жерлерінің атауымен аталған, мысалы, божыра салаты, шерғала, жығылған тіпті тамшылы да бар. Өткен ерекше сорпа шұбат көже. Наурыз көже туралы білсем де шұбат көже жайында алғаш естуім. Бұл шұбат көже қазақтың тағамдарының бірі. Ішінде қақталған ет, және де қақталған қазысы болады, және де маусымдық бидайдан жасалады. Бидай және де жүгерісі болады, қақталған етімен жылқы етінен дайындалады. Бағасы 2,5 мың теңге. Атам заманнан бері қазақтардың мәзірінде әр қашан ет пен сүт ерекше орын алған. Қымыз, шұбат, айран, түрлі сүзбелер. Қазіргі таңда қазақтардың заманауи асханасында көптеген басқа ұлттардың тағамдары да бар. Мейрамхана мәзірінен фишбармақ, стейктер, тауық етінен жасалған тағамдар сияқты көптеген дүниелерді кездестіруге болады. Бұл мекеме дәмді тағамдармен ғана емес, сонымен қатар жағымды интерьермен қонақтарды қызықтырады. Мейрамханада қазақтың ұлттық киімдерін киіп, әдемі фотосессия жасауға болады. Қ
қортындылай келе, бір адамға шаққандағы орташа баға 6000-8000 теңге төңірегінде. Тағамдары дәмді, қызмет ету санаты жоғары деңгейде. Дархан дала бағдарламасы баруға кеңес береді. Бүгінге осы Шымкентке саяхатымыздың жалғасы хабарымыздың келесі санында. Эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.